Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Маңғыстау облысында бірлестік 2024 жедел тактикалық командалық штабтық оқу-жаттығу өтті. Оған Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан делегациялардың басшылары мен әскери контингенттері қатысты. Еркімнен тыс көлікке малша тиеп алып қашты. Маңғыстауда 21 жастағы жәбірленуші әділдікке қол жеткізе алмай редакциямызға хабарласты. Маңғыстау облысының Бейнеу ауданында орналасқан Тәжен кеден бекетінде Өзбекстан азаматынан есірткі пакеті табылды. Лада Ларгус маркалы жеңіл автокөлікте тексеру кезінде 1991 жылы туған азаматтан жасыл пакетке оралған күдікті зат тәркіленді. Миллион гектардан астам жерді ауыл шаруашылығы министрлігінің мамандары табын шегірткелердің таралу ұшақтарын анықтау үшін зерттеп, жалпы жоспардың 88% орындалғанын мәліметті. Зиянкестерге қарсы күресте жасалып жатырған жұмыстар жайында бірге білейік. 2024 жылы болжау әдістемелік орталығының ақпаратына сәйкес 2,5 миллион гектар жерді өңдеу шараларын ұйымдастыру болжанған болатын. Оның ішіндегі ең ірі алқаптар Ақтөбеде 784 мың гектар, Қостанайда 775 мың гектар, Түркістанда 271 мың гектар жерде үйірлі шегірткелердің таралуы болжанды. Үйірлі шегірткелерді өңдеу жұмыстарына бюджеттен 8,1 миллиард теңге қаражат қарастырылған болатын. Оның ішінде республикалық бюджеттен 4,2 миллиард қарастырылса, үкіметтің резервінен қосымша 3,9 миллиард теңге қарастырылған. Бұл қаражаттардың барлығы осы зиянкестерге қарсы препараттарды сатып алу жұмыстарын ұйымдастыруға тиісті уақытылы келісімшарттар жүргізілген болатын. Шегірткенің таралу аумағын зерттеу жұмыстарына биыл 1,5 мыңға жуық азамат жұмылдырылды. Қазақстан аумағында 17,1 миллион гектарға алаң зерттеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Бүгінгі таңда зерттеу жұмыстары 15,1 миллион гектар алқапта толық аяқталып, немесе біз болжамдаған жоспарланған 88,4% жұмыстар аяқталып отыр. Осы зерттеу жұмыстарының аясында нәтижесінде болжамданған 2,5 миллион гектарда таралу, шегірткен таралу аймағы болжамданған болатын. Бүгінгі таңда өңдеу жұмыстары 2,4 миллион гектар алаңға толығымен аяқталып отыр. Немесе біз болжамданған жоспардың 98,3% бүгінгі таңда толығымен аяқталып отыр. Химиялық өңдеу жұмыстарын жүргізу үшін 427 арнайы бүріккіш техника тартылды. Негізгі мәселелердің бірі шекаралас аймақтарға тиісті зерттеу, мониторинг жұмыстарын жүргізу. Өзбекстан мен Ресей елдерімен шекаралас аймақтарда шегірткелердің таралу қаупі бар. Мамандар жағдай тұрақты дейді. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешева, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстанда газ өндіру көлемі тұрақты өсуде. Бірінші жарты жылдықта жоспар шамамен 50%-ға орындалды деп хабарлады энергетика министрлігі. Үкімет отырысында Алмас Адам Сатқалиев мұнай газ нысандарының қалай дамып жатқанын және халықтың көгілдір отынмен қаншалықты қамтамасыз етілгенін айтып берді. Ел аумақтарын газдандыру және жүйені дамыту бойынша үлкен жұмыс жүргізілуде. 2023 жылдың қорытындысы бойынша халықтың 60%, немесе шамамен 2 миллион адам газға қол жеткізді. Осы жылы одан әрі газдандыруға республикалық бюджеттен 89,3 миллиард теңге бөлінді. Ол өткен жылмен салыстырғанда 2,3%-ға жоғары. Сонымен қатар тұрғындардың тарапынан да газ тұтыну көлемі өсе түсуде. Елді мекендерді газдандыру белсенді жүріп жатыр, жаңа өнеркәсіп объектілер іске қосылуда, сондықтан газ тапшылығына жол бермеу маңызды. Қуат көздерін арттыру үшін инфрақұрылымды жаңғыртуды және газды барлау мен қайта өңдеуге инвестициялар тартуды жеделдету қажет. Газ өңдеу қуатын дамыту және көгілдір экспортты тоқтату қажет деді премьер. Сонымен қатар, энергетика министрлігінің басшысы отырыста хабарлағандай, биыл Ресей, Түркмен және Өзбек газдарын Қазақстан аумағы арқылы тасымалдау ұлғаяды. Талқылау сатысында Ресей газын Қырғызстанға тасымалдау транзиттік жолы да айтыла өтті. Қазан айында Ресей газын Өзбекистан республикасына транзитке өске қосылды. Өткен жылы 1,28 миллиард куб метр тасымалданды. Биыл біз оны 3,8 миллиард куб метр дейін ұлғайтуды жоспарлап отырмыз. Биыл мұнай газ химиясын дамыту үшін қажетті 1,6 миллион тонна сұйытылған мұнай газын өндіру жоспарлануда. Сонымен қатар, бөлшек сауда бағасы шетелге қарағанда екі есе төмен екенін ескере отырып, көршілес мемлекеттерге газды заңсыз әкету мәселесі қатаң сақталуда. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы.
Маңғыстау облысында бірлестік 2024 жедел тактикалық командалық штабтық оқу-жаттығу өтті. Оған Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан делегациялардың басшылары мен әскери контингенттері қатысты. Іс-шара Тоқмақ мүйісіндегі Каспий теңізінің қазақстандық секторында практикалық іс-қимылдарды пысықтаумен аяқталды. Сюжет көрейік. Оқу-жаттығу жоспары бойынша құрлықтың осы бөлігіне шоғырланған содырлар тобының қалдықтары айтарлықтай шығынға шырайды. Біріккен әскерлер тобының бөлімшелері барлау жүргізіп минаға қарсы қамтамасыз ету, аралық базаны, құрлықтағы және теңіздегі содырларды жою жұмыстарын жүргізді. Операцияға әскери теңіз десанты мен әуе десанттары, шабуылдау эшелондары, мобильді атыс тобы қатысты. Олардың әрекеттері зымыран, артиллериялық кемелермен, артиллериямен, армиялық және майдандық авиациямен қолдау тапты. Оқу-жаттығу қорытындысы бойынша қатысушы елдер қорғаныс министрлерінің бұйрықтарымен бірқатар әскери қызметшілер халықаралық ынтымақтастықты дамытуға қосқан үлесі үшін медальмен және естелік кәдесыйлармен марапатталды. Іс-шара әскери контингенттер легінің салтанатты шеруімен аяқталды. Осы жаттығу кезінде бірлесіп дайындықты өзіміздің де барлық жағынан қабілетімізді көрсеттік. Келген қонақтар да бірігіп бізбен дайындық өткізгендеріне өте қуанышты. Басқа да Әзербайжан, Қырғызстан, Өзбекстан, Таджикстан мемлекетінен келген сарбаздарында дайындығын жоғары деп айтуға болады. Бірінші мақсат бұл басқару органдарының бірлесіп осы операцияларды ұйымдастыру. Екіншісі сол біз қабылдаған шешімге байланысты біздің сарбаздар сол шешімді бірлесіп қалай шешу. Басты мақсат осы. Естеріңізге сала кетейік, бірлескен оқу-жаттығуға маневрлер Оймаша оқу полигонда, Қарақия ауданының Тоқмақ мүйісінде және Каспий теңізінің қазақстандық акваториясында өткізілді. Оған 4000 әскери қызметші, 100-ге жуық қару-жарақ пен әскери техника жұмылдырылды. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, ТДК42, Маңғыстау облысы. Жарық жоқ, балалар ойын алаңы жабдықталмаған Север-Восток 2-20 мекен жайында орналасқан үй тұрғындары осылай дейді. Айтуларынша 2 жылдан бері тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне хат жазып келеді, алайда әлі күнге дейін нәтиже жоқ. Сюжетте тарқатып айтамыз. Қала орталығында орналасқан Север-Восток 2-20 мекен жайында орналасқан үй тұрғындары түнде сыртқа шығуға қорқады. Өйткені есік алды аула жарықтандырылмаған. Тұрғындар жыл сайын тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне хат жазумен келеді, алайда нәтиже жоқ. Конкретный срок понедельник, с вами свяжемся, конкретно места определим. Дүйсенбі келеміз деп ант су ішкенімен келген кісінің қарасын көрмедік дейді тұрғындар. Баяғы жартас сол жартас құрыва деге қарын тойды, бізге нәтиже керек деп ашынады Қараша. Бір жылда екі раз береміз, детский площадка керек деп, оның ешқандай еті, результаты жоқ. 15 жылдан бері осы үйде тұрам, балдарды 15 жылдың ішінде ешқандай не болған жоқ. Ну, результаты болған жоқ ешқандай. Зимнее время очень темно. Қыс мезгілінде қараңғы ерте түседі. Балаларымыздың қауіпсіздігі үшін алаңдаймыз. Қаңтар айында қала әкімі Сатқановқа арыз жаздық. Бізге берген жауабында қаржыландыру жоқ деп қысқа қайырды. Кейін жауапқа шағымданған кезде жарықтандыру болады деді. Орындаушы тұлға біздің ауданға келгенін айтты, бірақ біз оны көрмедік. Ол кісіге хабарластық, WhatsApp-тан да жаздық. Бізді елемейді де. Қысқасы, абаттандыру секторы жұмыс істемейді. Тым болмаса, жарық орнатып беріңіздерші. Түнде жүру қауіпті. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі абаттандыру секторы меңгерушісінің айтуынша, бұл ауыл аумақтан оларға ешқандай өтініш түспеген. Бізде қазір 2023-2024 жылдарға арналған мердігер ұйым бар, жұмыстарын жасап жатыр. Қазтехникс жалпы жоба құны жаңа күтіп ұстау құны 420 миллион теңгені құрайды. Олар жаңағы қала көшелерінің бойындағы және ауыл аумақтардағы сыртқы жарықтандыруды күтіп ұстаумен айналысады. Алайда аталған ауыл аумақтан ешқандай өтінім келіп түскен жоқ. Себебі келіп түскен өтінімдер кемінде 2 күн салынып жүзеге асырылып жатыр. Және сондай ақ күндігі және түнгі бригада жұмыс істейді. Тұрғындар бірнеше қайтара өтініш жаздық дейді, ал жауапты мамандар болса өтініш түскен жоқ деп азарды безер. Шындық кімнің жағында? Құдды бір көгершінге хат байлап, ол орта жолда адасып кеткендей. Неде болса екі ортада түсініспеушілік болғаны анық. Еркебұлан Серікұлы, Аймұрат Жақыппар, Асылбек Абекенов, ТДК42 телеарнасы. Оралдағы Ружейников көшесінде 13 шілде күні жөндеуге жабылған теміржол өткелі 21 шілде күні сағат 9:00-ден 20:00-ге дейін қайта жабылады.
Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамы филиалы бұрын берілген уақыт рельстерден өтетін төсемдерді резеңке жабындамар стандартты палубыға ауыстыру бойынша барлық қажетті жұмыстарды аяқтауға жеткіліксіз екен хабарлады. Компания басшылығы көлік жүргізушілеріне қолайсыздық тудырмас үшін маршрутты алдын ала жоспарлауға шақырады. Сондай-ақ Қазақстанда 2030 жылға дейін 180-нен астам теміржол вокзалын жаңғырту жоспарлануда. Атырау облысында Жылыой ауданында тасқының салдарынан бүлінген жолдар қалыпқа келтірілуде. Қосарыда ұзындығы 12 шақырымнан асатын 18 көше жаңартылуы тиіс. Толығырақ тілші тарқатады. Жемқорлыққа қарсы еріктілер жол салу кезінде пайдаланылатын материалдардың сапасын тексерді. Сонымен қатар құрылыстың құжатта белгіленген талаптарға сай болуын бақылады. Қазіргі таңда бұл жемқорларға қарсы агенттігі жол жөнінде, салынып отырған жол жөнінде, қайта жөнделіп жатқан жол жөнінде мониторинг жүргізіп жатыр. Соған өзім волонтер ретінде қатысып жатырмын бірінші рет. Бірақ қазір міне басшыларын шақыртып, құрамын қалай салынып жатыр, неше жылға дейін бұл жарамды және сапасын бәрін тексеріп қарап жатыр. Тексеріс кезінде бірқатар көшелерде төселген ұсақ түйіршікті асфальт бетон жабынының қалыңдығы 3,16 сантиметр екені белгілі болған, ал құжатта 4 сантиметр деп көрсетілген. Мердігер мекеме Казком сервиске пробалуға жалпы сынамалуға жалпы жолды тексеруге келіп отқанбыз. Қазір осыннан не алдық? Ұсақ түйірлі асфальтты бетон дейді. Қызы төселген екен, астында ұсақ ірі түйірлер. Енді ұсақ түйірлі төселініп отқан, содан сынама алдым. Температурасын өлшедік, жолдың енін есепте өлшеп отыр. Пока отбор өлшек беттік қазір уақытта. Оны сынаманы Атырауға бұйыр салып кетемін. Қорытындысы 10 күн жұмыс уақыты күнінде шығады. Еріктілер жолдарға мониторингтің ай сайын жасалатынын ескертті. Сонымен қатар жол саласындағы сарапшылар мен басқа да азаматтарды еріктілер қатарына қосылуға шақырды. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТТК42, Атыраудан. Маңғыстау облысының Бейнеу ауданында орналасқан Тәжен кеден бекетінде Өзбекстан азаматынан есірткі пакеті табылды. Лада Ларгус маркалы жеңіл автокөлікті тексеру кезінде 1991 жылы туған азаматтан жасыл пакетке оралған күдікті зат тәркіленді. Өзбекстандық айласын асырып, есірткі пакетін кеден бекетінен алып өтпек болған. Бұл туралы Антикор хабарлады. Тексеру кезінде күдікті қызметкердің қолынан пакетті жұлып алып, оны жұтып қойды. Қызметкерлер азаматты орталық аудандық ауруханаға жеткізіп, асқазанына компьютерлік томография жасау кезінде бөгде зат табылды. Сот сараптамасының нәтижесі бойынша тәркіленген зат салмағы 1,126 грамм психотроптық метамфетамин гидрохлориді болып шықты. Қазіргі уақытта ұсталған адам уақытша ұстау изоляторына қамалды. Есірткі заттарын сақтау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қылмыстық процесті кодекстің 201 бабы тәртібіндегі өзге де ақпарат тергеу мүддесінде жариятілуге жатпайды. Ақтөбедегі тамақтану орындарының бірінде жаппай төбелес орындалды. Кафеге келушілер арасында жанжал шығып, 5 адам ауруханаға жеткізілген. 28 жастағы азаматтан жабық бас ми жарақаты анықталған, тағы 3 адам пышақталған. Бір ер адам тексеруден бас тартқан. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Белгілі болғандай жанжалға қатысушылар алкогольді ішімдік ішіп, арты жанжалға ұласқан. Төбелес болған жерде полицейлер 8 адамды ұстапты. Олар бұзақылық жасаған үшін қамауға алынды. Оқиғадан кейін кафе жабылып, мөрленген. Қазіргі уақытта төбелеске қатысушылардың барлығы анықталып, ұсталып, полиция бөліміне жеткізілді. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Кінәлілер жауапқа тартылады. Еркімнен тыс көлікке малша тиеп, алып қашты. Маңғыстауда 21 жастағы жәбірленуші әділдікке қол жеткізе алмай, редакциямызға хабарласты. Осыдан 3 ай бұрын өзін алып қашпақ болғандардың әлі күнге дейін бостандықта тайраңдап жүргеніне наразы. Оның айтуынша тіпті құзырлы орган өкілдері де істі жай ғана қазақы салт дәстүр деп бір емес, екі рет жауап тастаған. Жүзін жасырған Жансұлу сол күнгі оқиға әлі күнгі көз алдында деп қорқынышпен еске алады. Оқиғаның қалай болғаны видеоға түсіп қалыпты. Жансұлудың жан даусымен айқалап қарсыласып жатқанын аңғаруға болады. Екі ер адам көлікке қарай сүйреліп апарып тиеп алды. Жәбірленуші мұның барлығын ұйымдастырған танысының жолдасының достары деп отыр. Қорқып қалған Жансұлу жан құрбымен байланысты үзіп, үйіне енді аттап баспастай болдым дейді. Подъезден төмен түсе берген жерімде артымнан жаңағы алпамыс есімді жігіт кеуде тұсынан көшеріп алып, қысып алып,
жоғары көшереді. Сол кезде мен қатты қорқып шошып кетем. Сол бетте мен жерде құлап, жерге сүйреліп, ол әрі-бері мені тартады. Менің аяғымнан көшеріп, автокөлікті ашып, менің еркімнен тыс аяғымды қатты қысып, екеу екі жақтан мені мал тиеген сияқты машинаға салады. Көлік ішінде де Жансұлу жанын шүберекке түйіпті, себебі күш көрсетіліп кеуде тұсынан қысым алғанда ауа жетпей демім қысылып қалды дейді. Ақыр соңында қыз көліктің есігін ашып секірмекші болған. Сол сәтте ұрлықшылар қыздың әрекетінен қорқыса керек, көлікті тоқтатып, күш көрсетуді көлік сыртында да жалғастырыпты. Бұл оқиғаны көрген куәгерлер де бар екен. Олар араша болуға көмектесе алмадық деп отыр. Полиция департаментіне байланысқа шығып көрдік. Атышулы іске қатысты қылмыстық құқық бұзушылық болмағандықтан тергеп тексеру жұмыстары тоқталды деп жауап берді. Адам ұрлау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп, істің мән-жайы толық және объективті тексерілді. Аталған іске қатысы бар тұлғалардан жауап алынып, тергеу әрекеттері жүргізілді. Тергеу нәтижелеріне сәйкес, тергеу органымен іс құрамында қылмыстық құқық бұзушылықтың болмауына байланысты сотқа дейінгі тергеп тексеруді тоқтату туралы шешім қабылданды. Ал Жансұлу тергеушілерге толықтай сенуден қалдым деп отыр. Себебі екі рет қылмыстық құрам жоқ деп істі қысқартқандар бармақ басты көз қыстымен кінәлілердің жазасын бермей отырған секілді деп күдіктенеді. Арым тапталды деген Жансұлу бұл істің соңына дейін барамын деп бекініп отыр. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, ТДК 42, Маңғыстау облысы. Ақтөбеде қоршаған ортаны ластаған үшін кәсіпорындардан алынған қаражат басқа мақсатқа жұмсалған. Прокурорлар облыс әкімдігінің қоршаған ортаны қорғау шараларының жоспарын зерттей келе экология саласында бірқатар заңбұзушылықты анықтаған. Айталық, экологиялық заңнама қоршаған ортаны жақсартуды қаржыландыруға қойылатын талаптарды белгілейді. Әкімдіктер оларды жүзеге асыруға табиғи ресурстарды пайдаланушылардан 3 жылда алынған соммадан кем емес қаражат бөлуге міндетті. Мәселен, 2019-2021 жылдары қоршаған ортаны ластаған үшін кәсіпорындардан 25 миллиард теңге түссе, әкімдік осындай көлемде қаражат бөлу керек. Алайда 2022-2024 жылдарға арналған жоспар бойынша жалпы шығын небәрі 23 миллиард теңгені құрап отыр. Жоспардың өзі талаптарға сәйкес келмейді, өйткені арнайы тізімде қарастырылмаған іс-шаралары бар. План не обоснованно включены газификация сел, ремонт теплосетей, содержание аппаратов лесных. Ауылдарды газдандыру, жылу желілерін жөндеу, орман шаруашылығы мекемелерін күтіп ұстау жоспарға негізсіз енгізілген. Заңда көзделмеген іс-шараларға жұмсалған сомма 8 миллиард теңгеден асты. Қазіргі таңда прокуратура құжат тізбесіне сәйкес табиғатты қорғау іс-шараларының жоспарын түзетуде қаржыландыру көлемі 30 миллиард теңгеге дейін ұлғайтылады. Қадағалау актісі бойынша кінәлі лауазымды тұлғалар қатаң тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Атырауда теңіз жүрегі экологиялық акциясы аясында 10 мыңға жуық шабақ құтқарылды. Махамбет ауданы аумағында өткен шараға инспекция мамандары мен 100-ден астам ерікті қатысты. Еріктілердің айтуынша көлшік батпақтардағы шабақтарды құтқару жұмысы қыркүйек айына дейін жалғаспақ. Қазір су өзін арнасына кетті, енді мына балықтар өздерінің еркімен бұра алмайды жайық өзеніне. Біздер осы Атыраудың балығы азаймасыншы деген бір мақсатпенен көбейсін, сонымен қатар кішкене бір экологияға да пайдасы тиетін болғандықтан осындай акция ұйымдастыруды жөн көрдік. Шіліңгір шілдеде маусымдық жемістен дәм татамын деп оланып қалу қаупі бар. Қауын мен қарбыздың қайдан келіп жатырғанын білмей жатып, аузыңа түскен күйі ауруханадан шығуыңыз мүмкін. Аурудың алдын алу үшін мамандар не дейді? Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметінше 2023 жылы Қазақстанға Өзбекстан, Иран, Тәжікстаннан салмағы 43,5 мың тонна қарбыз бен қауын 8,911 долларға импортталған. Ал экспортқа жалпы бақша өнімдерінің құны 959 мың долларды құрайтын 2,9 мың тоннасы жөнелтілген. Жалпы басқа жақтан келген өнімге қарағанда өзіміздің өнімді алған дұрыс деп қабылдаймыз, потому что толық күні жеткен, қосымша дәрілері жоқ, таза табиғи өнім, жер таза, құрт жоқ, ештеңе түспеген, тап-таза керемет, 100% таза өнімді айтуға болады. Қарбызды тек өз маусымында, яғни тамызда жеуге кеңес беріледі. Азық-түлік объектілерін бақылау және қадағалау бөлімінің басшысы Әсел Тұралиеваның хабарлауынша, жылыжай қарбызында нитраттар мен пестицидтерді қоса алғанда көптеген химиялық заттар болуы мүмкін. Өсіру кезінде қолданылатын тыңайтқыштар өнімдерге енеді. Сондықтан тамызды күтіп, табиғи қарбыздан дәм татқан дұрыс.
Қазіргі таңда көптеген сауда орындарынан, әсіресе стихиялық сауда орындарынан ерте бақша өнімдерін байқауға болады. Департамент тарапынан бұл өнімдерді тұтынуға кеңес бермейміз. Себебі өнімдердің құрамында нитрат мөлшерінің қалдық мөлшері көп жағдайда кездесуі мүмкін. Негізі облысымыз бойынша бақша өнімдерінің қарбыздың пісу уақыты ол шілде айының соңы мен тамыз айына келеді. Бұл уақыттан ерте тұтынған өнімде, яғни нитраттармен улану жағдайлары жиі кездеседі. Ауруын жасырған өлер демекші, уақытылы медициналық көмек болмаса, ауыр зардаптар туындауы мүмкін. Осыған байланысты санитарлық дәрігерлер ерте көкөністерді, әсіресе бақша дақылдарын сатып алғанда абай болуды сынады. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Болат Жақпар, Александр Грабарев, ТДК, 42 телеарнасы. Қазақстандық вокалист Айгерім Амантай 2-ші халықаралық жасөспірімдер конкурсында жүлделі 1-ші орынға ие болды. Сайыс Италияның Венеция қаласында өтті. 8-14 шілде аралығында музыкалық конкурс әлемінің әр елінен әншілердің басын қосты. Сони де Венеция 2-ші халықаралық жасөспірімдер конкурсында 1-ші орын иеленген Айгерім Амантайды теміржол вокзалынан жақындары қарсылап алды. Күміс-көмей жез таңдай әншілер жиналған конкурста жас өрендердің өнерін танымал халықаралық мәдениет және өнер майталмандары бағалады. Бағалау жүйесі 25 балдық жүйемен жүргізілді. Конкурс 5 түрлі жас санаты бойынша оздырылып, 2 кезеңнен құрылды. Қазақстанның көктуын әлемдік жарыста желбіреткен Айгерімнің қуанышында шек жоқ. Бұл күтпеген нәтиже дейді жеңімпаз. Бірінші орын алдым. Қуанышымда шек жоқ. Байқауда жеңетініме сенімді болдым. Бірақ бірінші орын алам деп ойламадым. Маған сенген ұстаздарыма, ата-анама алғысым шексіз. Айгерім қазіргі таңда Шабыт университетінде білім алуда. Болашақтағы арманы әлемдік сахнада биік белестерді бағындыру. Еркебұлан Серікұлы, Марлен Исқалиев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Анық ақпар салмақты сараптама. Жексенбі күні эфирде апталық ақпар бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Эфир тізгіншісі Жандос Хамза. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.